Бүгінде өңіріміздің 115 мың тұрғыны орталықтандырылған таза ауыз сумен қамтылған. Бұл ауыл халқының 78%-ын құрап отыр. Сумен қамту бойынша Железин, Қашыр, Ақсу ауылдық аймақтары жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген. Сумен қамту бойынша жоғары көрсеткіш Железин ауданында онда 11800 тұрғын, ал Қашыр ауданында 13,5 мың адам. Ақсу ауылдық аймағында 12400 тұрғын ауыз сумен қамтылған. Қазіргі күнде аймағымызда 23 ауылда орталық су құбыры тартылған. Оған қазынадан 131 миллион теңге бөлінген. Бел жыл соңына дейін олардың 11 аяқталып, тұрғындар таза ауыз суға қол жеткізеді деп күтілуде. Ал қалған 12 елді мекендегі су құбырын тарту жұмыстары келесі жылға ауыстырылған. Биыл 11 жобаның жұмыстары аяқталады. 12 жоба келесі жылға ауыстырылды. 2018-19 жылдары бұл мақсатқа 70,5 миллиард теңге республикалық қазынадан, 11,2 миллиард теңге жергілікті бюджеттен бөлініп отыр. Жиында өңірдегі 11 ауылдың су тазартатын кешенді блок моделі жұмыс істемей тұрғандығы белгілі болды. Оған себеп жерасты су қорының аз болуы су тартуға мүмкіндік бермей отырған көрінеді. Бұл мәселеде Ақсу ауылдық аймағының елді мекендері жапа шегуде. Ақсулық ауылдық аймағындағы 12 су тазартатын кешенді блок модульдің 3-і жұмыс істемейді. Олар Сольветка, Алғабас, Жолқұдық ауылдарында. Сонымен қатар Мәмәйіт Омаров, Күркелі, Путь, Лича ауылдарында су қорының аздығынан құдықтар қаңтарылып тұр. Жиын соңында аймақ басшысы Болат Бақау аталған түйткілге қатысты әлі де пысықтау жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Бұл ретте аудан және қала әкімдері мен тиісті сала басшылары сумен қамтамасыз етуді қатаң бақылауда ұстау керектігін жеткізді. Өзгеріс Қонар, Нияз Смағұл, Ертіс Информ.